Бүгінгі күні әлем бойынша коронавирус инфекциясына қатысты карантиндік тәртіп жеңілдетіліп жатыр. Чехия, Европа елдері арасында алғашқылардың бірі болып шекарасын ашты. Сондай-ақ мамыр айынан бастап карантин шаралары жеңілдетілетін елдердің тізімі де анықталып жатыр. Дегенмен дәл қазір жағдайы мәз емес мемлекеттер де бар. Жалпы шет елдерде пандемияға қарсы күрес пен карантин қалай өтіп жатыр. Оны сол жақта жүрген отандастарымыздан біліп көрдік. Ресей коронавирус инфекциясын жұқтырудан Қытайдан асып әлем бойынша 8-ші орында тұр. Соңғы бір тәулікте COVID-19 6000 адамнан анықталған. Елде індетке шалдыққандардың жалпы саны 93 мыңнан асып, көз жұмғандар 867-ге жетті. Мәскеуде оқып жүрген студенттің айтуынша күн көру айтарлықтай қиындап кеткен. Сейчас я нахожусь на карантине. Мен қазір карантинде отырмын. Бір аптаға шыдаймын деп ойладым, өйткені осыған дейін бір жұмаға ғана жабат деп айтқан болатын. Кейін 30 сәуірге дейін ұзартылатыны туралы айтылды. Нәтижесінде қазір менің пәтер жалдайтын да, азық-түлік алатын да ақшам жоқ. Сол себепті Қорған қаласына ата-анамның жанына барамын деп шештім. Қазір Мәскеуде жағдай қатты өзгерген. Кептелістер азайды, көліктер де көп емес. Көшелерде адам аз. Негізінен барлығы итті серуендетуге, азық-түлік алуға немесе қоқыс шығаруға ғана шығады. Ал Австрияда дертке шалдыққандардың саны 15 мыңнан асып 569 адам көз жұмды. Жергілікті тұрғындар денсаулықтарына қатты алаңдайды. Видеода көріп тұрғандарыңызды дүкеннен сатып алған тағамдардың сыртын үйге әкелген соң дұрыстап жуып алады. 16 наурыз күні ресми түрде карантин енгізілгеннен кейін біз үйдің ауласына да шығуды қойдық. Үйдегі балкон үлкен, сол жерге шығып ауа жұтамыз, баламен ойнаймыз. Осы уақытқа дейін мен супермаркетке 2 рет қана бардым. 2 ретте өзім жасап алған костюммен шықтым. Менде жауын өткізбейтін шекпен бар. Оны үйге келгеннен кейін хлормен жуып алуға болады. Ал Чехияда дәл қазір біздің әріптесіміз жұмыс сапарымен жүр. Айтуынша осыдан 6 күн бұрын республикада карантинді алып тастау туралы шешім шықты. Елде коронавируске байланысты төтенше жағдай наурыз айының ортасында жарияланған болатын. Ал 24 сәуірден бастап тұрғындарға ел ішінде еркін жүріп тұруға және шетелге шығуға рұқсат етілді. 23 сәуірде карантин, жалпыұлттық карантинді алып тастау туралы шешім қабылдады. Және де шетелге шығуға рұқсат бар, бірақ келгеннен кейін 2 жұмалы карантинде үйде болулары тез. 27 сәуірден бастап аумағы 250 шаршы метрден аспайтын сауда орындарына кірмейтін дүкендер ашылды. Зообақтар, фитнес залдар сонымен бірге және жоғарғы оқу орындар ашылды. Ал 11 мамырдан бастап барлық сауда орталықтары, музейлер ашылатын болады. 25 мамырдан бастап дәмхана, мейрамханалар өздерінің жұмыстарын бастайды. Айта кетейік, қазір әлем бойынша коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны 3 миллионнан астам. 962 мың адам індеттен жазылып шықса, 200 мыңнан астам адам көз жұмған. Коронавирус инфекциясын жұқтыру бойынша ақыш қазір көш басында тұр. Елде індетке шалдыққандардың саны 1 миллионнан асып жығылады. Мөлдір Таңбергенова, Алматы телеарнасы, Солтүстік Қазақстан облысынан.